Атырауда жазғы мектеп ашылды. Назарбаев зияткерлік мектебі оқушылар үшін осында тиімді жобаны қолға алып отыр. Жазғы мектепке жалпы білім беретін білім ордаларының оқушылары шақырылған. Жазғы мектеп оқушылардың үш ай демалыстағы уақыттарын тиімді өткізіп қана қоймай, білімдерін көтеруге де таптырмайтын мүмкіндік. Балалар түрлі демалыс шараларынан бөлек ағылшын тілін үйреніп, толық жабдықталған зертханаларда тәжірибе жұмыстарын жүргізумен шұғылданады. Биыл жазғы мектепке 7-8 сынып оқушылары шақырылған. Цель летней школы был не жазғы мектептің көтерер жүгі жеңіл емес. Өзге мектептерде оқитын балалар бір-бірімен достасып, біздің мектепте сабақ қалай жүретіндігімен танысқан абзал. Ертең олар білген түйгендерін өз мектебіндегі оқушыларға да үйретеді. Мұнда келген балалардың шипспайтындығы анық. Күн сайын шағын жобалармен байқаулар өткізіледі. Негізгі пән физика мен биология. Әрине, мұнда тәжірибеге баса көңіл бөлінеді. Балалар үшін аса қызықты саланың бірі робот құрастыру. Көптеген менің достарым пайда болды. Олар маған жылы шырай танытып, өздерінің орталарына қосты. Мені шектеткен жоқ. Бұл робот техникадан өзім жақсы көрем. Біз роботтар жасағанда достарым маған көп көмектесті. Және біз осы роботтар сайысында сынып аралықта бірінші орын алдық. Биыл жазғы мектеп жобасына қаладағы білім ордаларының оқушылары ғана шақырылған. Алғашқы нәтиже көңілден шықты. Сондықтан келер жылдан бастап ауыл мектептеріне басымдық берілмек. Бекен Әлирахым, Темірлан Султанғазы, Амантай Матенов, Атырау.